Да, илимди хогнам. Шишмэнэн ютум хоу эсэргэ, сарсап ирэнэм кия, ностальгия. Буундан буунга худылган, юрактэн был бүтмэс хыллауы. Буаттар кугнэн кукрэккэ, шалдырлап яугандай бұзлауы. Далам, далам, даланым, Ейреп яткан яланым, Хауларының бұзын имдім, Ерінің тұзын яланым. Болған сақта, юлдарымда, Сарсап туқтап қалғаным, Бір ютым, хауам да, дауа, Далам, далам, даланым. Сабый сақтан таныш бірләм юлым сұран кесуіне келтірді. Таң хуына юған битімді, таң елдәрі үртіп кептірді. Илімді, илімді хағынам, даламдағы яңғыз қая ташқа көтерілгенде, әлі бір тапқырда көрмәхімді Урал тауларын хағындым. Заманында республиканың Туқсыран кантуны болған туған түйегімді Башқұртстанды хағындым. Ағиділді юқындым, халқым ердарын юқындым, Башқұрт китаптарын рәхәтләніп ұқырға қиялландым. Далам кеңліктәрінде ысын қаяларға көтерілерге қиялландым. Илімді, илімді хағындым. Алыстардан қайтып көкірегіңе, Хыынғаным көп мі бар енді, Ерегімді бірге ұқмаштырдың, Баллы күлді, әсі әрімді, Далам, далам, ерегімді хаман, Хинің шатлық, хинің хағыштар, Қырдардағы хырдар, әсәйімдің, Езіндегі көвік тарыштар. Десігіне, сәрләрі. Күздәрінен ұсымайылы бүркіп, Құл худалар ауылдаштарым, Хаумығыз ауылдаштарым, Туған яқтың асыл таштары. Әлләніңе бүгін өсмір малай, Қошты бүлігінен қайтқанда, Аттарына тұтынырға құрқа, Сумкамда елам ятқандай. Ұшымалай, әттен құрққан көвік, Урап ері үйзәр тирәхін, Қиыр қимас қапқа аса келіп, Өлім қағыздары елам болып, Әсәлердің саға үрәгін. Тек біргіне қатты бермейінсе, Ол еланға сығып құлаға, Тамағында түйір, Тек яш келмей, иларын ол ақыры илаған. Таң қарғая. Малай хаман жүрей, сәскелерден ысық тамыдып, сумкығында илан хымақ ята, сумкығында бір айынды ята, атағының өлім қағыды. Алдарымда долам сайқалғанда, Күз алдыма олар келелер, Тұхфет, Шәрәфи, Мұхаммедша, Хәсән, Құтли Ахмет, Бикбай, Асылгәрәй. Батшалардың нәсілі кеселгәндә, Тармақланған хаман шәжәрәм. Мин тамырлы, тамырларым нұрлы, Нығый бара ұлыным, Яшәрә. Құш балағы көвік таралғала, Малайларың һинең, қыздарың, Олар йылынып үскән ұсақтардың, Ерәктәрдә қалған құлзары. Ұшы тамырлардан көтәріліп, Ил түбәһі күккә тиңәйді. Һыуытманық туған негіздәрді. Тик ул негіз ниндәй тәрәнәйді. Тик ул негіз ниндәй кеңәйді.
Күздәрдәге ошо ихласлыкты, күздәрдәге моңды, йомшаклыкты кайдарда бар тыңлай күрәһем. Ошо моңды сәсәгәнсә исһен, моңга сарсап кайткан йөрәгем. Күлем, һөйөклө генә илем, иңемде асқан елем, тілімді асқан тілем. Бір ғұмыр біргә құсаклау күк еден һәм ер еден. Айға баш түбән хикіріп, айлы күлдә бір езеу. Таңдарда туман тарала, хандуғас мұңы аралаш, Түгіле күлге яздар. Тірілей тілден яздырмын, ұшы илімден яздам. Бұнан мең йылдан да ілгірек, ғарәп саяхатсыхы Ибн Фазлан, күн-яқ далаларбызда ұсыратқан қиу башқырттар, бәлкі менің алыс ұлатайларым болғандыр. Ырымбур далаларымдағы Пушкин яздған яугер башқырт, тілі, Құлағы кетілһә лә, кешеләрнең күзенә көйдереп караган башкорт, бәлки минең ыру шәҗәрәмдең бер тармагылыр. Алыстардан үзенә сакырып тора Карванхарай, изге йортыбыз. Карванхарайда илендә илен һагына, башкорт балаларын һагына, курай моңын азарга. Бул манара таш нигезгә түгел, Башкорт һөйәгенә ултырган. Мөғжизәләр көтеп, алыс юлға, атлыктым мин Өфө, Өфө тип, килһәң дә бит ярһып, Өфө һине ҡаршы алмай икән, Өф итеп. Өфө тауҙарында күңелем күп тапҡырҙар яңырҙы. Зиһенем офоҡтары киңәйгәндән-киңәйә барҙы. Университетта уҡығанда мин донъя әҙәбиәтенең күпме мөғжизәләренә тәү башлап хайран ҡалдым. Бында Жәлил Кейекбаев һымаҡ данлы уҡытыусыларымдың һабаҡтарын тыңлап, белем бейеклектәренә артылғанда, мин башҡорт шиғриәтенең серҙәренә лә нығыраҡ төшөндөм. Өфөлә мин күпме оло остаздарымды, тистер ҡәләмдәштәремде, дуҫтарымды таптым. Рәми Ғарипов менән фекердәш булып, ян сердәш булып яшәнем. Университеттан һуң мин тарих, тел һәм әдәбиәт институтына аспирантураға уҡырға индем. 30 йыл буйына ошо атаҡлы ғилми институтта эшләнем. Әле лә бәйләнешемде өҙгәнем юҡ. Бында миңә талантлы ғалимдар менән эшләргә насип булды. Остазым, академик Ғайса Хусайыновка рәхмәтем һәм хөрмәтем айырыуса оло. Рауил Бикбаев шиғыр ұқтағы болу менен бірге шиғыретті нескелеп текшірусі ғалим кішілі. Әгер де оның поэзияғы, фекер өткірлігі һәм поэтик пафос менен айрылып тұрға, шиғыретті текшірген қызметтері ихә, оның сірдәрін яқшы білуі, матур етіп, образлы үйләп беруі менен айрылып тұрға деп әйтерінім. Рауил Бикбаев хәзерге башкорт поэзия мәсьәләләре хакында уның шагыйрларының осталыклары турында бер нисә китап чыгарды. Ул китаптар башкорт телендә Өфөлә, Мәскәүдә рус телендә басылып чыктылар һәм ямагатьчелек тарафыннан, галимнар тарафыннан бик елы каршы алындылар. Ул үзенең бул шигърият хакындагы хезмәтләрендә ысын мәгънәһендә тикшерүсе ғалим икәнен күрһәтте. Рауил Бикбаев башкорт поэзияһы буйынса кандидатлык һәм докторлық диссертациялары яҡланы. Филология фәндәрә докторы дигән, профессор дигән юғары исемдәр алды. Минең өсөн Рауил Бикбаев шул яғы менән дә ҡәҙерле. Ул минең шәкертем. Күпме ҡисса, йәткәр, шәжәрәләр,
әйләнгән бит утта күмірге, шул уттардан юлып ер құйынына ылау-ылау китап күмілген. Тау қывышында, ағас қывышында тетіліп біткен йылдар бойына, кіші бәғірдәрі таш болғанда, ташқа басқан хүзді юйыла. Туқта атым, бір мәйіңе ал ял, көп мұғымыр ұзды, ғел қыудым, туқта атым, ашық майсағына, бір барлай ғалі ер қыуды. Хаумыш үлген, тұнлығынды тағы бүләбіз бейт, ғафу итінді, қойыныңдан сыққан күміш шуға сайқайым тип келдім, битімді. Қан тамырыма, ялғандылар ердің еті қатындағы тамырдар. Ней хәл ұлан тиіп, яурыныма Урал батыр қолын халырдай. Талпынамын, таш буатта қалған ұлатайға сәләм берірге. Ердар, хүздәр, нұрдар мүнен тұлышып, яндарымда таш буаттар ташты, яқтырды ла кетті. Мәмірия. Хаумы, бапсақ бабам, хаумы, қыпсақ бабам, хенің ой аманаттарың юрәгіма ойылған, хенің зиярат ташыма, менің шығырымдағы хүздәр ойылған. Ырыбыбыз, қыпсақ, ағасыбыз, қарағай, құшыбыз, қарсыға, ұранбыз, тәңірі, тамғабыз, даға. Құйыныңа көп мәсір ешірдің, аз болхала сиссі асылы, әлігіне едің асығыны, нең әбілай қапыл асылы, ғызланғандай ауыр күрхінәің, нейдар ойлап едің сиырша, құпқан тұлқының башым халып, түшінірге тілін тұрышам. Асылы көл, қайтсы ярдарыңа, қабыл болғын хидің тіләктәр, тірілхіндәр яңынан хуғылудар, яңынан сапсып тұрған тұлпардарды, ерләхін сая түләктәр. Ес яғымыш бұғадыңа басып, әйткен сапта яндыр, тала, уат, хин ер болдың. Айбарлы ер болдың, салават. Ил көзіне кірпік болыр ердер, қорайдары мінен яндырылды, ұландары мінен асылды. Кірпіктері янып қызланудан, илдің көзі нығырақ асылды. Иңхіз ені дингіз, ұйсан ені, қызланғандай ені хұлқылдап, қайпа бұттым едін сал таштардың, қозғалдылар, ярғып, толқындар. Мен жүрінім деңгіз ярдарында, салаваттың хұңғы ізінен, қат-қат бақтым шағир хайкәліне, ала алмай көзім езінен. Яңы туған сабыйды әсәхінен күсіләп айырған хымақ, бізді бабиштардан, юлтидардан айырғандар. Валидидердің, мұртазиндардың есімдерін де әйтірге яраманы. Көп мі тарихыбыз бекілі болды, көп мі тамырдарыбызға балта сабылды. Бүркіттердің қанатына таштар асылды. Еннет болыр ел құйынында гүрдер асылды. Міңдер асылды, міңдер атылды, міңдер ұнталды, кімдер құтылды, ұшылар мы барғы ұнытылды. Бабиштан хоң сират хізге етті. Юлтый, Афзал, Тухвет, Амантайдар, ауа илде алтын бағаналар, қала ердар, изгі аманаттардай. Хақтың бүгін үскә қалққан сағы,
тіләктәрдің әлі ақ сағы. Болғын елім, имін күн хақлағыз, ер хақлағыз, бәхет хақлағыз. Ұжмақ күвік Башқұрстаны бұдды, Аллахы тағаля бізге бүләк етіп кіне бермегендір. Бәлкі, бізді милләт бұлара қынар үсін, ұшы еннет ерді яшерген асып еткендір. Бұл ерді атай ұлатайларымыз қәләл күсін, әсі терін түгіп хақлаған. Ерін, тілін хақлап, өзін хақлап қалған. Олар ғынатмағанды, біз ғынатырбыз ма? Башқұрстан Яҙыусылар Союзы біздің республикалағы ең ұлы ижади ұйышма. Ұшы ұйышмаға алынғаныма ла 35 йыл ғұмыр өтіп кеткен. Һуңғы йылдарда тұрмышым туранан тура оның менен бәйләнгән. Дөньядағы барлық һәйбәт эштәр иң элек изге ниәттән, яхшы һүздән башлана. Яҙыусы һүҙе һәр ваҡыт милләтте берләштереүсе көс булды. Бөгөнгө болғауыр заманда был бигерәк тә шулай. Бұрын-бұрындан ақыллы ел хужалары, башлы дәулет башлықтары, мәшһүр шағирдар һәм әдиптәр менән кәңәшләшер булған. Тормыштың иң кискен мәлдәрендә милләттең киләсәк яҙмышы хәл ителер саҡтарҙа халҡыбыз үҙенең сәсәндәренең, шағирҙарының, яҙыусыларының күҙҙәренә ҡараған иң яуаплы ваҡыттарҙа уларҙан иң кәрәкле һүҙҙе көткән. Хәҙерге заман әҙипте яңы сахынай. Уға фекер иреклеге, бағаса төшкә лә инмәгән ҙур мөмкинлектәр биреп ҡынай. Һуңғы 10-15 йылда Башҡортостанға суверенитет яулау өсөн фиҙақар көрәш юлында башҡорт яҙыусылары алғы сафта булды тип ғорурланып әйтә алабыҙ. Быларҙы иҫкә төшөрөүем дан өсөн түгел, иңебеҙгә ни тиклем ауыр йөк ятҡанлығы, яҙмыштың беҙгә ниндәй яуаплы вазифа тапшырғанлығы тураһында борсолоп уйланыу ул. Қәләмдәштәрҙең бер-береһе менән осрашыуы, фекер уртаҡлашырға йыйылыуҙары һәр әҙип өсөн кәрәк. 2001 йылдың февралендә беҙ үҙебеҙҙең сираттағы 13-нсе сизыбыҙға йыйылдыҡ. Шуныһы ҡыуаныслы, Яҙыусылар Союзының бындай эштәрен республика етәкселәре, Башҡортостан Республикаһы Президенты Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов дәүләт кимәлендә аңлай, дәүләт юғарылығында яҡлай. Әлеге сезыбыҙҙа Мортаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов Әхиәр Хәкимов менән Нұғман Мусинды Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы тигән юғары исемдәр менән ҡотланы. Барлыҡ әҙәбиәтебеҙ өсөн оло дәрәжә лә, яуаплылыҡ та ул. Башҡортостан яҙыусыларының 13-нсе съезы илдәрҙең һәм халыҡтарҙың барлыҡ кешелектең яҙмышында тотош дәүерҙе йомғаҡлаған, быуатҡа быуат, мең йыллыҡҡа мең йыллыҡ үрелгән тарихи мәлдә асыла. Иман ҡаҡшаған, бәндәләр батшаға баҡмаған, хөкөмдән кешеләр ҡурҡмаған заманда, элекке баяҡтар һүндерелгән, кешеләр буталышҡа дүндерелгән, күңелдәр аҡсаға дүндерелгән заманда, урлау талаш изгеләштерелгән, һөмһөҙлөк өлгөгә әйләнгән был заманда кешегә ниндәй таяныс ҡала һуң? Туған туғанына таш атҡан, туған туғанын зар илатҡан, улы атаһын һатҡан, ҡыҙы әсәһенең йөҙөн һарғайтҡан, милләттәш милләттәшен һуйған, диндәш диндәшенең ҡанын ҡойған был заманда бәндәгә, нимәгә, кемгә ашатырға, инде ҡайҙа барып һыйынырға? Туған йылын ҡайһы? Халҡым туған йыл. Ҡыуған юлын ҡайһы? Халҡым ҡыуған юл. Ғүмер тигәндәрең ни тиклем тиҙ үтә. Бына 60-тағы артылышымды ла аша атлап сыҡтым. Бүгін республикабыҙҙың иҡтимағи тормошонда күренекле ваҡиға. Беҙ халҡыбыҙҙың оло әҙибе, Башҡортостандың халыҡ шағиры, күренекле ғалим,
танылған ямағат ішмәкәрі Рәуіл Тухватұлы Бекбаевтың юбилейін білдәләбіз. Күндән күнгә орта қадыры, сәғәттәрем қадыр сәғәт түгіл, үтілер сиктә тығыз әрбірі. Әллә күпме тарих хилай миңә, урман юлы, басыл ызаны, устарымда әлмәкләнә бара, еркәйімдің хатта тузаны. Қысынлап та, вақыт қысыла барған хайын, уның қадыры арта. Дүнияларда бәлкі мұңғырақ бола баралыр. Тик барыбыр, алтмышыма аяқ басқан мәлімді, мен алтмыштағы алтын артылышым тінім. Яңы артылыштарға артылғанда, янымда яратқан кішілерім бар, достарым бар, икмәк тұз менен қаршылар яқташтарым бар, ұшылар бәхіт түгіл міне. Туған ерім бойлап, атлап келем, сәскелерге дүния күмілген, ер нықлығы көсе буыныма, ер ойдары тула күңілге. Қылғандары арахынан далам, сүйді көкке хабан турғайды. Яша, ердің мәңгі яшарывы, яша, күңілім, хабан тойдары. Ұшы ердің түпсәхіне басып, табанымды тәу қат қанаттым. Бұл тұпрақта күйіні баш ейхәмді, таш ейхәмді, күңілім қанатлы. Бұразнанан барбыз көтәрілдік, ихандарда юлдар ярғансы, кішіліктің алға атлар юлын ярып өтті тәуге абансы. Сабый сақтарымда ұшы құлдар тапап хүйді етім арқанан, шул құлдарға бі таянып өстік, бірге іштік язмыш арқанын. Исте хаман өсмір сақтарымда алыс юлға сығып кеткенім, күңілімді менің йылытып барды тоқсайдағы ауыл икмәгі. Сүйәлләнгән ауыр құлын ауыл еңел юлдар тіләп бұлғаны, хағынғанда туған яқтарымды шул құлдарды хағынып ұйланым. Оқысыларым менен бигерәк тә яқташтарым менен һәр сорашу минең өсөн байрам гына түгел, һынау да ул. Кешеләр менен гына түгел, табигать менен аралашу да һәр вакыт уйландыра, илһамландыра. Хандугастың ярхыл моңы менен ярышканда ярхыл шаршылар, каялары менен жылгаларым тарих һөйләп баса каршыма. Ошо мурадым каяларын мин бигерәк тә һагынам. Уға бит менің атай ұлатайларымдың да көз қараштары хынган. Улар ұшы көгәрсін яқтарындағы ертібәк бойдарында бұрын-бұрын замандарда оқ ғұмыр иткен. Сит бір кіші ғымақ, тыныс қына, мүмкін мекен қарау ұралға. Мен тауларды қағбә ташитып, табынырға әзір оларға. Олардың бет тамсы әскірі юқ, аралайдар олар қайғыңдан, ерден бәріп сыққан нұр шекілі, арқаларда балқы қайындар. Мұңғы сақтарымды көрхән әгәр, әйтмә қайғыра деп, бұл бәндә мен башы ем қайғылардан түгіл, өз ерімді үзіліп үйгенге. Хиңе қолым тиһә, әйтерһең мен намазлыққа басқан мұсылман. Өзімдің бір шиырымда мен язу үстәлі хақында бұна шында өздер айткәйнім. Ижатсының көп мұғымыры, көп мұтатлы һәм ғазаплы сәғәттәрі бұна ұшы язу үстәлі артында. Кәрәкілі өз үзләп өтә. Біз ғымырыбыз бойы
хүзгә хезмәт итәбез. Ә хүз халыктың иң зур хазинаһы. Дөньяда күпме атаклы һәйкәлдәр кыйралган, қалалар йөргезенән юк булган, дәүләттәр йөргезенән юк булган. Ә бына хүз калган, хүздә халыктың тарихы калган, хүздә халыктың хәтере калган. Һәм бына хүз ул һәр халыктың иң зур хазинаһы. Һәм бына ошо хүзгә хезмәт итү, мин уйлайым, ул иң улы бәхет. Һәм безнең өчен әлбәттә ул иң улы яваплылык та. Алмаштырганда ла антымды мин алмаштырманым. Язмыш ярык ялгаш булып калха, ялган менен ялгаштырманым, яман менен ямаштырманым. Яшым менен юлдым ярахатты, тапмаганда башка сараны. Күз нурына кояш нурын үреп, үмүт менен тыктым яраны. Янган сакта сахрада ак сатыр, қамап алған сақта қақ татыр. Ауха ауызды юлда сәсәп атым, юғалтманым бәгәр мақсатым. Тергә түгел, ергә батқандала, еңел юлдар қараштырмамын. Аттарымды алмаштырған болыр, антымды мин алмаштырмамын.